Мектептегі білім сапасын басқару стратегиядан практикаға. Осы тақырыпта нысаналы мектептердің башыларына арналған облыстық семинар ұйымдастырылды. Бұл былтыр мемлекет башысының педагогтардың бірінші съезінде баршыға қолжетімді сапалы білім ұлттық баяндамасы аясында өтіп жатыр. Яғни оқу ағарту министрлігінің башылығымен 2024-2025 оқу жылында республикалық 943 елдің нысаналы мектептерін дамыту жобасы мақұлданды. Семинардың екінші күнінде педагогтар білім беру процесін ұйымдастыру бойынша практикалық жұмыс жасады. Мұғалімдер ішкі және сыртқы бағалауды жүргізу ерекшеліктері. Кері байланыс, ата-аналардың мектеп өміріне араласу бағытында пікір алмасты. Білім басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, барлық аймақта жобалық кеңсе құрылған. Оған облыс көлемінде жетекші ретінде 20-ға жуық әдіскер тағайындалды. Бұл жолаға облысымыздан 59 жалпы білім беретін мектептері еніп отыр. Олардың ұбыты бойынша көрсеткіштер және сонымен кетті сыртқы бағалаулар бойынша көрсеткіштермен бағалау арқылы осы мектептер таңдалған болатын. Осы мектептердің жоспарлары жасақталып, курстар өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда 947 мұғалім өрлеу біліктілік орталығының басшылығымен базалық курстардан өтіп жатыр. Шара арқылы тұрақты білім беру нәтижелеріне қол жеткізу үшін мектеп басшыларының басқару құзыреттілігін дамыту көзделген. Сондай-ақ семинарда өрлеу орталығының мамандары мен өңірдегі үздік директорлар өздерінің тәжірибесін бөлісіп, әдістемелік көмек көрсетті. Бұл семинардың негізгі мақсаты білім сапасын көтеру. Қазір біз соған байланысты жетістікке жеткен мектептермен мына өрлеу біліктілік арттыру институтының әдіскерлерінің көмегімен әртүрлі жолдарын іздестіріп, соны қазір қарастырып, дамытып жатырмыз өзімізді. Болашақта мектебімізді жақсы жетістіктерден көреміз деген. Алдағы уақытта мектебіміздің білім сапасын көтеріп, мектеп оқушыларымен, мектеп ұстаздарымен бірге мектебімізді биік-биік жетістіктерге, белестерге көтереміз деген сенімдеміз. Мектептегі білім сапасын басқару стратегиядан практикаға тақырыбындағы семинар 3 күнге жоспарланған. Шара қорытындысына сәйкес ұстаздарға арнайы сертификат беріледі. Мөлдір Батырбай, Надыржан Спандияр, Дидар.